армыстар, эфирде айтарым бар бағдармасы және мен оның жүргізушісі Ергет Тілеуқұл. Бүгінгі студиямызда Семей қаласы ардагерлер кеңесінің төрағасы Доғалақов Амантай Айтмырзалы. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді бірінші кезекте күні кеше осы елбасымыздың бірге болған ел бәрін жеңеді атты мақала шықты. Осы туралы пікіріңізді білсек. Енді бұл мақала мынау қоғамымызда, мына төрткүл дүниенің барлығын шуылдатып жатқан әлгі коронавирусқа байланысты ғой. Бұл енді мысал алатын болсақ, Ұлы Отан соғысы кезінде қанша халық қырылды, күнделікті өмірдің өзіне қанша адамдар ол дүние көрді, бірақ мынау жаппай келген бір індет. Ал енді мұны оған байланысты қазір халықтың арасында әртүрлі әңгімелер қозғалып жатыр. Біріншіден айтатындар халық адамдардың денсаулығы, олардың ғұмыры, өмірі. Екінші, олардың ары қарай осы мынадан эпидемиядан кейін қандай жағдайда болады, мысалы әсіресе мына азық түлік қауіпсіздігі қандай болады деген сияқты, тұрмысымыз қалай болады, не болады дегенге байланысты біздің бірінші президентіміз, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы шығарған үндеуі халықты былай орнына келтіріп, өздерінің араларындағы бірін қарым қатынастарды бірін бірі ұғып тыңдайтын болып, әгер береке бірлік болатын болса, осы індетті де жеңіп шығамыз дегендей. Біздің халық неменені көрмеді? Ашаршылықты көрді, репрессияны көрді, Ұлы Отан соғысын көрді, соғыстан кейінгі бұзылған шаруашылықтардың орнына келтіру жағында істеген еңбектері, әсіресе мына ауылды жерлерде астықтан тамақ осының дайындау деген сияқты, осының барлығын жасаған біздің халықтың осындай ауыртпалық кезінде осыдан аман есен өтеміз дегенге сенімділік білдіріп, береке бірлікте болу керек, бірінде бірін тыңдау керек. Әсіресе мына қазіргі шығарып жатқан президентіміздің Қасым Жомарт Тоқаевтың қабылдап отырған алдындағы мәселелері, екінші мына медицина саласынан бұл алыстың өзі қазір немен күрекпен не мылтықпен жүріп құртатын нәрсе емес. Бұл өте көп медициналық, бұл биология, бұл терең жатқан нәрсе. Бұл жазушы сияқты жазып кететін нәрсе емес, біреудің тағдырын, біреудің өмірін. Бұл өте күрделі күрес бұл. Осыған байланысты кім Назарбаевтың, Қасым Жомарт Тоқаевтың айтқан сөздерінің барлығы оңды болады, соны тыңдап береке бірлікте болуымыз керек. Әсіресе мына ауылды жердегі адамдар көп тыңдау керек. Олар да мына қаладағыдай қазір мына үлкен медициналық көмек жасап жатыр ғой. Әсіресе бұл фронт, екінші осы фронтта бірінші еңбек жасатқан адамдар олар медиктер, дәрігерлер. Бұлар да өз жандарын қиып ертең қалай, оны ұқпайды көп нәрсені. Бұл вирустың өзі, мысалы айтқанда, бұл баяғыда бактериологический оружие деген болған. Бұл шығатын болса, атомный бомбадан да қиын бұл. Атомный бомба определенный округті ғана қопаратта тастайды, мынау жалпы кететін нәрсе. Мысалы осы вирус туралы айтатын болсақ, вирус дегеніңіз мұның өзі бактериядан кішкентай нәрсе. Мұны табу үшін мұны микроскоппен көре алмайды мұны. Көптеген басқа да реактивтер арқылы барып определять етеді. Енді бұл вирустың несі мәселесі, мына не дейді, аэроген не дейді, ол мына воздух арқылы заражение болуы мүмкін, контакт арқылы заражение болуы мүмкін. Бұл бірінші мұның питательный среда дейді бактериялардың, микробтардың. Бұл бірінші мұның сухой жерлерде, әсіресе мына танау, одан кейін мына кеңсірік, одан әрі қарай мысалы мына трахея дейді. Одан әрі қарай ана трахеялар бөлініп кетеді, өкпеге әр жағында альвеол деген болады кішкентай. Осы сол жерде қан мен ненің оттегінің айналысы болады да, сол жерден оттегін қалды. Ал ол өте нәзік несі, тікандар. Сол жерден бәрі зарар жетеді де, артынан бұл пневмонияға, мына өкпенің қабуына әкеліп соғатын нәрсе. Сондықтан елдің бәрі маска ки, біріне бірінің контакты болмаңдар деп айтқан нәрсе бір бірінші күрес осы ауруға қарсы. Ал енді оның мына
мына биологияда айтады, эпизоотологический разрывать эпизоотологический цепь дейді. Енді мына эпидемиологический цепь дегеніңіз, міне, бірінші воздух, екінші зараженный адам, ол барады екінші адаммен контакт жасаса, осы цепь. Сонда ана кісімен мына кісінің ортасындағы нені байланыс түзу керек. Ол үзу тек қана мына карантин алғы, бүгінгі қазір қабылдап жатқан істер осыған байланыс. Сондықтан кім болсын, үлкеніміз болсын, кішіміз болсын, біз осы медициналық тәртіпті сақтауымыз керек. Қазір мысалы телевизордан көріп отырмыз жан жақтың бәрінде қандай іс болғаны. Біздің енді Шығыс Қазақстанда да істеп жатқан мысалы Семейдің өзінде қазіргі кезде райондарға бөлінген адамдардың бірімен бірін қарым қатынастарын тидіру, мынау әлгі той домалақ дейді, одан кейін мынау әлгі мешітке бару, одан кейін хатым түсіруге тіптен әуестеніп кетті ғой. Соның бәрі контакты ғой. Контакты болғанда ол қай адам баласы мал емес, бір жерге қамақ қойып ұстап отыратын, жан жаққа жүреді. Сонда аннан мұннан жұғынбасы сол, ана микробтың өзі, вирустың өзі іздеп жүреді. Қайсысын барып тиіссем, қай жерде мен әрі қарай размножаться етіп, әрі қарай өссем дегендей. Осындай нәрселер ғой. Сондықтан мына біздің Назарбаев Нұрсұлтан Әбішевичтің айтқаны да, ана Қасым Жомарт Тоқаевтың бірінші қолданып жатқан істерінің бәрін мен оңды деп есептеймін. Тегінде біз жеңіп шығамыз. Ал енді бізге мына қазіргі самолет бар, жол қатынастары бар, одан кейін мына су қатынасы бар, осының бәрін ақырын тоқтататын болса, шеттен келетін, әсіресе Еуропадан келетін адамдарды арасы кесіледі де, сондықтан бұл әлгі цеп дегеніміз сол эпидемиологический, сол үзіледі де, сонымен барып бұл басылады. Оның үстіне уақыты келгеннен кейін өзі бұл мына геометрический прогресспен өсетін нәрсе, бұл өте опасный, оны ұғуымыз керек, әсіресе биологтар біледі, біз жақсы білеміз. Мысалы мына баяғыда антропонозный заболевание деген болады, малдан адамға жұғады, адамнан малға жұғатын. А біз бірінші Қытайдан шықты, сол кезде біз басында айта бастады средства массовой информации, баяғы бұл су жануарлардан, бақа, шаян, балықтан не деген, оның бәрі қазір басқа деп болып тұр ғой, көрмейсіз бе? Енді мұның әрбір ауруға қарсы, мысалы мына инфекционный ауруға қарсы адамның организмінде антитела деген болады, соған қарсы тұратын. Ұқтыңыз ба? Ал мұның антителасы мұның жоқ болып тұр ғой. Ол үшін вакцина жасау керек. Оны жасау үшін көп уақыт керек. Көп де бар. Бүкіл дүниежүзінің медиктары бар, биологтары бар, эпизоотологтары бар, эпидемиологтары бар, инфекционистері бар. Барлығы соған жаппай жұмыс жасау керек. Сол вакцинасы жасалса ғана барып, бұл әрі қарай өспейді де тоқтатып қой. Сондықтан вакцина дегеніміз антителаны адамның организміне жібереді де, оны бактерияны, ана инфекцияны сразу өлтіріп жіберетін нәрселер. Енді оны білесіздер, мысалы біздің қазақтың жерінде опа деген болған, чума дегендер болған, соның барлығын сол вакцина жасады ғой. Даже мына туберкулездің өзін вакцинация жасап барып адамдар тоқтатты ауруды. Оған біздің қазіргі кезде біздің қаражатымыз да, оның үстіне өскен экономикамыз да, оның үстіне мына технический революциямыз да барлығы мынаны жеңіп шығуға дайын тұрды. Соны жеңіп шығады деп мен сенемін. Сондықтан ана Назарбаев Нұрсұлтан Әбішевичтің несі берген әлгі мақаласы бар, одан кейін өзіміздің бұрынғы әлі кейінгі президент Қасым Жомарт Тоқаевтың неше пункттен тұратын мәселелер бар, осының бәрін сақтасақ біз жеңіп шығамыз. Әрі қарай енді экономикамыз, әрі қарай енді ол қатты еңбек жасау керек. Бұған шығарып жатқан шығын дегеніңіз керемет. Қазір мына әлеуметтік жағынан беріп жатқан қаражаты үкіметтің, бұрын ұлттық фонд деп отырмыз ғой, баяғыда да болған осындай нәрсе. Соған байланысты сол ұлттық фондыны кейін мына біткеннен қайтадан орнына қою керек. Мұндай кейін қайталанбайды, енді бітті дегенге келмейді. Неше түрлі жағдайлар болады ғой. Осы мен айтайын дегенім. Енді осы әлемде жаһандану процесі қызу жүріп жатыр, өзіңіз білесіз, және бұл пандемия бүкіл әлемді жайлады, және Қазақстаннан да шет қалмады бұл жерде. Осы ретте президент Қасым Жомарт Тоқаевтың төтенше жағдай енгізуі, мынау әлеуметтік аз қамтылған топтарға көмек көрсетуі, бұл осы жалпы ел президент саясатына, мынау үкіметтің жұмысына, атап айтсақ денсаулық сақтау министрі соның жұмысына қандай баға бересіз? Қазір енді медицина саласынан да қайтыс болып кеткен адамдар бар. Непосредственно сол аурумен қарсы, сол вируспен қарсы жұмыс істеп жүрген адамдар ғой. Ал енді әлеуметтік жағдайды шамамыз келгенше беріп жатыр әлеуметтік жағдай.
сіз есептеңіз, мысалы, мынау елдерге тек мынау маска дейміз, бұл бірінші анау мына демалыс органдарын сақтайтын құрал болып есептелінеді. Одан кейін мына әлгі 42 мыңнан ақша беріп жатыр дейміз. Одан кейін мысалы мына үйге әлгі бара алмайтын адамдарға машина-машинамен тасып заказ беріп, соға тамақтарын, дәрілі дермектерін апарып беріп жатыр. Одан кейін мына карантин дегеннің өзі бұл үлкен нәрсе. Бұл мұны тоқтатпаса болмайтын нәрсе. Сондықтан бұған да жігіт жатқан қаражат. Енді мына малый средний бизнесті оларға ешқандай көп не бөгет болмаңдар деп. Одан кейін олардың әлгі налогтарын үш айға әрі шегіндіруі, одан кейін әлгі беретін нені кредитті процентін азайтып беру жағы. Одан кейін мысалы қазір міне ауыл шаруашылығы нағыз керек уақытты мұны көп есептемейді. Нан қайдан келеді, ет қайдан келеді, сүт қайдан келетінін білмейді. Әйтеуір ұстанымдар бәрі бар, соның күнделікті өмірімен жүре береді. Кейбіреуі ән салады, кейбіреуі домбыра тартады, кейбіреуі басқадай жұмыс нелермен енді саясатпен шұғылданып жатады. Ал бірақ енді міне қазір есені полевой работа дейік жазғытұрымғы, қазір міне соған байланысты 95 миллиард теңге ақша бөліп отыр. Мысалы солярканың бағасын төмен түсіру, арзанға сату, одан тұқым алуға, одан кейін жаңадан техника алуға, қазір өзгеріп кетті ғой. Техниканың бәрі мына Еуропадан алынып жатқан техника, современный техникалар. Осыған байланысты жеріміз бар, механизаторлар енді көбі қазір компьютермен жұмыс істей кеткен. Сондықтан осы есені полевой работаны дұрыстап өткізу керек. Бұл ертең күзде жейтін нанымызды, жейтін етімізді, жейтін сүтімізді барлығы осы ауыл шаруашылығын жүрген еңбектердің, еңбекқорлардың, солардың арқасы. Қазіргі жазда ыстық 35-40 градус ыстықта ана трактордың ішінде еще одан да қатты ыстық, сонда 50 градусқа шейін шыдап таңертең кешен жерді пахать етіп, сеять етіп, оны убирать етіп жату деген бұл қарым қатынас деген үлкен дүние. Оны ешкім біле алмайды. Бұл адамның бойында жүрген қан сияқты өмірге алынып отырған нәрсе. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаевтың елге әлеуметтік жағынан осындай уақытта жасап жатқан көмегін дұрыс оңды деп есептеймін. Және де дұрыс кеше Путин сөйледі. Баяғы 5 жастағы, 3 жастағы шейін балаларға 5000 рублей береміз деп, одан жоғары жаққа 7 жастан 14 жасқа береміз деп отыр. Осы мына карантинді, осындай әлгі іс-шараларды осы вирусқа қарсы Россия жаңа бұрын басталған ғой, енді біздің мемлекет әні көзі бастап кетті осындай әлеуметтік жағдай жағын. Нелер кеше президент Россияның сөйледі, ол кеше айтып отыр, осылай жағдайлар істейміз. Сондықтан бұл жаппай тек қана біздің мемлекет емес, Еуропаңда, Американда, Кореяңда, Испанияңда, Италияңда бәрі де істеп жатқаныңыз. Бұл дүние жүзі апат болады. Бүкіл дүниенің төрт пұшпағына келіп жатқан апат қой. Сондықтан береке бірлікте болайық деп, бірімізден бірі тек қана өзіміздің Қазақстанның халқы емес, басқа мемлекеттің адамдарымен, тіпті мына президенттердің өзі бірімен бірі достықтары бұдан әрі қарай осындай апат болып қалса қайтеміз деген деп, бірімен бірі қарым қатынастарын басқадай әсермен жұмыс жасап жатыр. Енді осы барлығы білетіндей облыс әкімі Даниал Ахметов яғни семеймен карантинде қатаң карантин шараларын күшейтті, және мынау балалардың кәмелетке толмаған жастардың далаға шығуына тыйым салынды. Бірақ далада балалар толып жүр, ойнап жүр. Бұған не себеп? Бұл енді балалар енді ойнап жүргенін естіп, мұнда әлгі бір екі кісінің арасы 2 метр болсын дейді, 1,5 метр болсын деп жатыр. Одан кейін мына үйдің маңайынан 500 метрден артық бармаңдар дегендер. Соған байланысты енді балалар үйде, оның үстіне мектеп жоқ. Мен ана мына жерде тұрамын, ана биік үйлер мына жерде неде требовательно деген ыңғай сақ балалар есік алдында тұрып кейде сұраймын ғой, қалай мектепті сағындың? Кішкентай бала 4 жас, 4 класс, 3 класс деген мектепті сағындық дейді. Енді үйде отырғаннан кейін оның алғы мынандай интернет арқылы жұмыс жасау деген ол кішкентай балаларға қиын ғой. Сондықтан іштері бұсады, бірақ есік алдында ата анасы қасында жүреді, көріп отырмын.
бұл солай болу керек қой. Енді бет алды, оны көшеде жүгіріп жүрген бұрынғыдай балалар жоқ, үйінің маңайында жүрген балалар. Енді ол балалар жанында, бұлар енді сондай шеттен келген адаммен, біреумен біреу контакты болғандармен қарым-қатынас жасамайды. Өздерімен өздері бір определенный ашак, өздерімен өздері ойнап жүрген адамдар ғой. Сондықтан бұл мына ата-аналарына айтатынымыз да сол, балаларға сақ болу керек, бет алды жібермеу керек, үйде ұстау керек деген, мына қайта-қайта телевизордан айтып жатыр, үйден шықпа, үйден шықпа деп. Бұл жаңа айтып отырмын ғой, жаңа эпидемия дегеніңіз ол бұрқырап түседі. Бұл воздушный капельный метод дейді, мына даже ауамен де келеді, адамның түкірігімен де жұғады, демалысымен де барып ауа арқылы тарады. Сондықтан бұл өте опасный дейді орысша сондай нәрсе ғой. Мынау елбасы мақаласы тақырыбына қайта оралсақ, аға буын, яғни зейнеткерлер және жастарға көп көңіл бөлді. Яғни аға буын мынау жастарға ақыл айту керек дейді. Осындай қиын кезеңде жастарға барынша өз көрген білгенін, өз өмірлік тәжірибесін айтып, тек осы арқылы ғана осындай қиындықты жеңеміз, еңсереміз дейді. Бұл туралы ол өте дұрыс нәрсе. Ақыл айтқан дегенде ол ақылды өмірді көрген, нежелі қиыншылықтардан өткен, халықтың елеуінен өткен адамдар ғана айтады. Ал жай мимоходом жүргендер ақыл айта салып, сақалын сатқан ақсақалдан еңбегін сатқан бала артық деген қазақта сөз бар. Соны көзі көрген сондай адамдар айтпаса, бірақ кім болсын, мен сөйлеп жатқан адамдар бір ақылын айтып жатыр ғой. Енді біз де кездесіп жүреміз кейбір адамдармен, бәріміз де айтып жатқанымыз енді осы сақтықты сақтайық деген. Қазір жинап алып ақыл айтатын уақыт емес, білесіз де өзіңіз. Бірақ енді мына средство болмаса, информация болмаса, мына интернет болса, содан айтып жатылады ғой. Оны айтпай болмайды. Балалардың әке шешелі алдымен осыны ұғу керек, одан кейін барып балаларға үйдің ішінде тарату керек. Сонда оны ұқпайды ғой балалар қазір. Қайдан білсін эпидемия? Соғыс десе баяғы атысу дейді. Біз мына соғыстан да қиын бұл жағдай деп жатқанда олар әрі қарай ұқпайды. Мысалы енді өзіңіз білесіз, ұлы Абай туралы айтып сөйлессең, оның ғана оқығаныңды олар ұқпайды. Оны ұлы Абайды ұғу үшін, Абай туралы айту үшін үлкен паспорты бар адам керек. Абай туралы паспорты бар адам. Күн көрінген статья жазып, анынан оқыған, мынан оқыған айтып сөйтеді. Сондықтан мына балаларға именно үйде отырған ата ана барып түсіндіру керек. Ата ананың сөзін тыңдай білетін бала тыңдайды. Мысалы мен өзім ойлаймын өмірде, мына Алтынсаринді қанша оқыт балаға, Абайды қанша оқыт балаға, Крупскайды қанша оқыт балаға, Макаренконы қанша оқыт балаға, соның барлығынан да атасы, әке шешесінің, үйдегі ата анасының халықтың арасындағы дәрежесі, халық істеген еңбектері, тазалығы, сол балаға ең үлкен үлгі әкеге қарап, шешеге қарап қызын ал дейді, әкеге қарап бала өседі дейді. Осы оның барлығы өзіміздің халықтың, дана халықтың ертеңгісіне, сондықтан әке шешенің айтып отыруға міндетті балалар осындай жағдайды түсіндіріп. Оны тіпті биологиялық тілді айтпаса да қарапайым қазақтың тілінде айтып түсіндіру керек қой. Енді мен байқаймын көшеде, кешке жүретінмін мен. Алды күні жүріп бір жерін тоқтатты. Баяғы менде не бар жүруге тұратын, соны көріп. Енді соныға мен риза болдым ана жігіттерге. Алды ақырын предупреждать етіп жатыр. Енді жан жаққа қарасам менен басқа адам жоқ. Үлкен ұзын көші, Чайковский көші, сен мына жақтағы көші, жым-жырт. Сондықтан осы істеп жатқан істің барлығы оң істеліп жатыр да, жанында айтқан сөз орындалып жатыр деп есептеймін мен. Мынау енді білесіз, 55 жастан асқан адамдарға кеңес береді, яғни үйден шықпау осындай. Енді осы ретте Семей қаласы ардагерлік кеңесін басқарып отырсыз, жұмыстарыңыз қаншалықты өзгеріске ұшырады осы карантинге байланысты? Карантинге байланысты біз енді қазір жабылып тұрмыз ғой, енді жүріс жоқ. Ана біздің енді ардагерлерде үлкен адамдар ғой, өмірді көрген көп, соғысқа қатысқандар бар, одан кейін мына әртүрлі салада еңбек істеген адамдар, бұлар енді бұны түсінеді. Только бізге олардың керектігі кегі звондайды, кедей үйге звондайды, ана менің замыма звондайды, міне пенсиямызды ала алмай қалдық, әлгі 40-40 мың теңге қай жақта береді, қай жерде, осындай консультация, қай жерде маска аламыз, қай жерден әлгі рұқсат қағаз аламыз дегенді, соның бәрін үйден отырып айтып жатырмыз біз. Енді бұлардың бір ала алмай жатқаны мына газет алады ғой бізден. Спектрмен мына Ертіс өңірі бар, әлгі Рудный, Алтай бар, соның әлгі не бар, Дидар,
Одан кейін егеменді Қазақстан осыларды келіп алып кетуші еді, қазір енді соларды ала алмай жүр. Қазір мен жерден қазір газет алып кетемін, енді мына біткеннен кейін барып 2-3 экземплярдан бірақ береміз енді нөмірлерін деген сияқты. Сондай ардагерлерді енді еңбектері көп қой бұлардың. Олар салмақты шыдамды адамдар ғой. Осылардың осы шыдамды өмірі, бұлардың салмақтылығы, бұлардың байсалдылығы, инабаттылығы, соның барлығы балаларға үлгі ғой. Әсіресе өз үйлеріндегі балаларға да, туған туысқандардың балаларына. Мысалы, біз неге анау үлкен ақсақалдарымызды сыйлаймыз? Себебі біз де солардың кезінде жұмыс істегенбіз. Олардың қалай істегенін, адалдығын, бәрін соны ориентир жасаймыз ғой өзімізде. Енді осы бағдарламамыздың соңында семейліктерге осы карантин шараларына байланысты енді қайта болса да бірер кеңестеріңізді берсеңіз. Енді ол кеңес беретін жоқ, күнделікті енді әсіресе мына телевизор дегеніңіз үлкен құрал болып тұр ғой. Енді газет оқисыз да телевизордан көріп отырсыздар, жан жақты қарап отырмыз. Осы кеңес сол мына біздің қабылдап жатқан қазіргі іс-шараларымыздың барлығын уақытында нақты орындауға біз міндеттіміз. Міндеттілігіміз ол адам баласының, оның үстіне өзіміздің халқымызға деген жан жаққа таратпау үшін әрбір адам міндетті ғой. Бұл бейбіт өмірге, еңбек өміріне, ертеңгі тұрмысымыздың жақсаруына соған байланысты айтылып отырған істердің барын орындауымыз керек. Соны тілектеспен аманшылық болсын бәріңізде. Әркім әртүрлі салада жұмыс істеп жатыр ғой. Осы пенсияны уақытында беріп жатыр. Әне көзде кімнің біздің президентіміздің әлгі 10% пенсия қосамыз деп отыр. Енді оның барлығы қазір бүгін қосты айтты ертең болмайды. Бұл мысалы мына апрельдің пенсиясын алып жатыр. Бұл май айында майдың пенсиясына қосылуы мүмкін. Ол туралы да көп звондап жатады бізге. Соны түсіндірме жасап отырмыз. Ал береке бірлікте болайық. Әсіресе осы заңдылықты, заңы бұл эпидемиялық, былай конституция жазылмағанмен, уголовный кодексте жазылмағанмен бұл заңы менің мына жұқпалы ауруларға қарсы күрестің. Естеріңізге сала кетсек, бүгінгі студиямыздың қонағы болған Семей қаласы ардагерлер кеңесінің төрағасы Доғалақов Амантай Айтмырзаұлы. Уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге рахмет. Бағдарламамыздың уақыты осымен тәмам. Амандықта жүздескенше.